Галстук. Пернебай Сапардың Facebook парақшасынан. Баяғыда осы Ильяс екеуміз бір қызға хат жаздық. 15-20 үй арада тұратын көршіміз болатын. Сурет дәптердің парағына қызыл сиямен сағынышты сәлем хат деп бастадық та ары қарай еркін көсілдік. Несін айтасың? Жазбағанымыз қалмады-ау деймін. Түске дейін мектепте кешке қозы қайырып, біз ауайдап жүрген күнде көретін қызымыз еді. Соған, аман есен денсаулықтың арқасында ойнап күліп жүрсің бе дегеніміз сәл дұрыс болмады. Қайтеміз енді, парақты толтыру керек болды да бізге. Ақыр соңында, ойнап күліп үнемі қол ұстасып, ғашықтар сияқты дос болып жүрейікпен бітірдік. Хат кімнің атынан жазылады деген мәселе оңай шешілді. Мектепке бара жатса да, келе жатса да саған қарап өтеді дегесін менің атымнан жазылды. Үйім мектептің жолында болса, қаздаңдап бірге барып, бірге келіп жүрсем, маған қарамағанда ағашқа қарайма деп айта алмадым. Ильястың логикасы мықты болды ма, әлде хат жазғасын өзімді айрықша жігіт сезіндім бе білмеймін, тез көндім. Хатты алып кеткен Ильяс кетпен ұстап қайтып келді. Шарбағының сыртынан ысқырып ем, апасы шықты. Сасқанымнан мынаны сұрай салдым. Ғашығың әкеп берді, хатыңды беріп кеттім. Ертең жауабын әкелем деді лепіріп. Бірақ ертеңіне жауап келмеді. Шарбағымның сыртынан ысқырған екен, кемпір шығып, «Бізден басқа көршің жоқ па? Айналада жалғыз үй отырмен, аузыңның ішіне сиейін» деп. Жер жебіріне жеткенін білем. Паштальон досымның сапары сәтсіз болған соң, мен де махаббаттан күдерімді үзіп, тыныш жүргім. 3-4 күн өтті ме, өтпеді ме әлгі сұлуым қарама-қарсы жолықты да. «Ертең азанда үйге келесің бе? Бір өтінішім бар еді» дегені. Менде ес қалмады. Өмірімде бірінші рет қыздан шақырту алуым еді бұл. Тұрақтыдағы әппәйдің ертең жетісі, туысқандар ғой, апасы соған кетеді. Қызбен кешке дейін оңаша қаласың. Сені сол үшін азанымен шақырып отыр деді Ильяс. Жарықтық, осы досымның басы төрт бұрыш болмай қалған. Қараш, қандай қиын мәселені оп оңай шешіп тастады. Оны мен қоймай, чот кибап киініп баруың керек деп, екі кештің арасында әбігерге салып кетті мені. Біздің заманымызда киім атаулы мектепке киетін, үйге киетін болып екіге бөлінетін. Алғашқы кездесуге өзгеше жаңалықпен барғым келді менің. Шіркін, ол кездің өтігі қандай, тоққа сұғып қойсаң, қызып кеп береді. Джинси шалбарға қырс алдым мен, ақымақ. Өзгеше болудың басқа түрін ойлап таба алмадым, қолда қысқа етті. Естеріңде шығар, сол жылдарда Қытайдың бомазый көйлегі қаптап кеткен, қызыл, қара, көк түсті төрт бұрыштары бар ше, шешемнің сандығына ұрлыққа түсіп, соның біреуін тауып алдым. Әйтеуір, жап жаңа болғасын көңілім көтеріліп қалды оғанда. Дермантин туфлиді пісте маймен сипап жіберіп, жалтыратып тастадым. Парашокпен бас шуға болмайтынын да сол жолы білдім. Бір уысын сеу жіберіп, енді су құйып жатқанымды әпкем көріп қап, айғайлап жүріп ажыратып алды. Еріп үлгермесе де аштады екен құрғыр. Жалпы алғанда кездесуге дайын едім. Сонда да бірдеңе жетпейтіндей болды да тұрды. Шифоньердің бұрышында аштан өлген жылан құсап галстук жататын. Соны тағып барым келді. Өзі де әкем үйленген жылы таққан болу керек, көне тоздау еді. Галстук деген менің ұғымымда үлкен мәдениеттің, көрегенділіктің, ақылдылықтың тағы сондай бірдемелердің үлгісі болатын. Галстук тағып барсам, ғашығым ерекше сүйсінетіндей көрінді де тұрды. Сол түні ұйқы болмады. Қиял деген жүйрік қой. Қызға не айтатынымды ойладым. Оның маған деген сезімін білмекші болдым. Қанша бала тапқысы келетінін... Овшым, тойды қалаға үлкен ресторанға жазайтын болдық. Оған лимузинмен барамыз. Эх, шіркін-ай десеш. Жұрт падаға сиырын шығарып жатқанда, мен талтаң басып, ғашығымның үйіне бетке алдым. Айналаның бәрі көршілер. Мені көретті, анау да мырс-мырс, мынау да мырс-мырс.
Еркім марқұм галстугымды дұрыстап байлап берді. Мен мақау тас түйінгі байлағам ғой оны. Әкім боп кеткенсің бе, деді Айжан жеңгей. Болса несі бар? Бұл әкім болмағанда кім болады, дейді Битас. Әкіміміз бомази көлікке галстук тағып жүрсе, жетіскен екен бізді. Махаббаттың буына маспын. Ондай-ондай қартыңбай әңгімелерге мойын бұратын мен жоқ. Пістемайдың бір жаман жері қайдағы бір қоқым-соқымды жабыстырып, алықтырып жібереді екен. Оған қыңқ демей, шешемнің жуып, жайып қойған халатының етегін даладай қылып кесіп алған. Әлсін-әлсін сүртем, сүрткен сайын аяғым жылдырап шығады. Жалт-жылт, жалт-жылт. Ғашығымның үйіне иттен қорықпай еркін кірген. Әппайдың жетісіне кетті деген кемпірім, кеп қалдың ба, айналайын, деп алдымнан шыққан. Мен үшін бұл сұмдық көрініс еді. Түпкі бөлмеден қыз шықты да мені көріп, бетін басып зу ете қалды. Ұялып кетті деп ойладым, кейін білдім, оны күлкі қысқан екен. Әңкі-тәңкі боп тұрғанымда менен бір жас үлкен, бір жас кіші тағы екі бала кірді. Олар да қыздың өтінішімен келген болу керек, ерекше дайындығы көрініп тұр. Біреуінің үстінде ағасының адидасы, біреуі костюм шалбарда, бірақ галстук таққан мен ғанамын. Бір кетсе бәрі зымғайым құрыйды. Ауылда тірлік бар ау, қарашадай қыз бен кәрі кемпір қиналады ау деген ой жоқ оларда. Қыста сирағын жағат дей ме бізді, деп кемпір өз алдына бұрқылдап жүр. Мен ептеп түсіне бастадым. Асар деген болатын ол жылдар. Асарлатып шөп жинаймыз, тезек илейміз, шешелеріміз киіз басса, жабылып кеп теуіп береміз. Мына қыздың екі ағасы қалада студент, әке шешесі де қалада сауда істейді. Үйді кемпір мен екеу ғана. Бұлардың азынаулық малы бар. Оның тезегін қысқа отын қылып дайындап алады. Бізді тезек илеуге асарға шақырған. Ал мен оған галстукпен келіп тұрым. Ми жоқ болғасын осы да. Қырсалған джинсы шалбарды дізеге дейін түріп тастап, тезек илеп жүрмін. Қыркүйектің ыстық күні шекені қыздырып өтіп барады. Тер аннан да мұннан да кетіп жатыр. Бомазы көйлек терлеген сайын қыштады екен. Парашокпен жуылған басым алмаспен тіліп уксус құйғандай ашыды. Амалым қанша, шыдадым. Пістемайға тойып алған төплилерім анау тұр, ішіне нәскейлерімді салып ап. Тым құрыса галстугымды шешіп қойсам қайтер еді деп ойлаймын осы күні. Хат жазайық деген Ильясты, кездесуге шақырған қызды, кемпірді, тезек тастаудан басқаны білмейтін осы үйдің малын, бәрін-бәрін ішімнен сыбадымай кеп. Сендердің қазір жұмыспен тамаққа тоймайтын кездерін ғой айналайындар, деп кемпір өзінше дем беріп қойды. Жұмысқа тойдырғанымен ауқатқа тойдыратын ойы жоқ. Қарным шұрқырап барады. Түнімен қиялдап ұйқыдан қалғаным тағы бар. Сол күнімнің азабы бүкіл ғұмырыма жететін еді. Падаға кеткен сиырлар қайтқан кезде солармен араласып мен де қайттым. Галстукпен тезек илегенім бүкіл ауылға тарап кеткенін кейін білдім. Мені бүкіл дүние жүзі, әсіресе өзіміздің село жақсы таниды деген қайран Дон Кихот, сенің аруағыңнан ұят болдау. Өз үйінде ойы оймаған, кісі үйінде сызу сызыпты, деді шешем мені көргенде. Әкей мырс етті. Халаттың айғайы өз алдына бөлек әңгіме. Тапшанға қол тіремей құладым. Сол жатқаннан ертеңіне бірақ тұрыппын. Тұрғанда да бүкіл махаббаттан, қыз атаулыдан баз кешіп ояндым. Денем дел сал етті. Сүйіспеншілік хатымның алды да арты да сол болды. Содан бері галстук таққан емеспін. Қызбен де сөйлеспейтін болдым. Қазір ойлайым, мен ғой ақымақ болған соң галстук тақтым. Бірақ сол ақымақ қалпыммен ақ көршіме қол үшін создым емес пе? Ал қаншама депутат, министр, әкімдер саналы түрде қымбат галстук тағады. Бірақ солардың көпшілігінің халыққа не көмегі тиіп жатыр? Тым құрысы көршіңе пайдаң тимесе, қымбат қарғыбауыңнан не пайда? Кейде кейде аздап ақымақ болғанда дұрыса осы деп ойлап қоям. Көне тұз галстугым салаңдап тезек илеп жүргенім есіме түссе, әліге дейін ит жырын ұстайды. Құрып кетсінші, қызы да галстугы де.
Соңы. Оқыған Қуат Ахметжанов.